Ақтөбе облысындағы Темір Көпір ауылының тұрғындары да жаңа мектепті асыға күтіп жүр. Елді мекендегі бастауыш мектеп ғимараты апатты деп танылғалы, оқушылар әр жерде білім алуға мәжбүр. Дегенмен мамандар бұл жағдайдың таяуда реттелетінін айтады. Ауылдағы ахуалмен танысып қайтқан тілшіміз Ануарбек Мырзатайұлы тарқатады. 200'den astam tırgını var Temir Köpür ağılındağı alğashkı mektep bıltır apattı dep tanıldı. Ötken ğasırdan 40-ın şıldarında salıngan ıstan abden eskirip, tozgandıktan jergilikti akımdık eldi mekendegi bir üydü satıp aldı. Balalar ötken oku jılın sonunda ötkiz. Bol meselen tübegeli şüşü üşün ağılda jaña mekteptin kurulısı bastalgan. Tırgındar aşılığın kütüp jür. Көп жыл болды бұл мектепті күткенімізге. Осы мектеп салынып, тез бітсе, балдарымыз сонда оқыса деген ойдамыз енді. Қатынап оқығаннан гөрі осы жақсы тиімді ғой. Балдар үйден қатынап оқығанға не жетсін? Өзің қадағалап отырасың, әйтеуір көз алдыңда өседі. Мына жаңа мектеп салынып атқанға өте қуанып отырмыз. Жаңа мектеп жаңаша жұмысын жасап, нағыз білім ордасы болады деген ойдамыз. Жаңа мектептің құрылысы қызу жүріп жатыр. Жұмысты қол алған мердігер компания өкілдерінің айтуынша нысанның 70% дайын. Енді қалған бөлігі кестеге сай белгіленген мерзім ішінде аяқталуы тиіс. Жаңа білім ұясы 60 балаға арналған. Оқушылар саны көбейсе, екі ауысымда оқытуға да мүмкіндік бар. Бастысы стандартқа сай және әр пәннің оқу бөлмелері мен бөлек спорт залы болады. Бастауыш сынып мұғалімдері керек, ағылшын маманы, химия, биология, география деген мамандықтар керек. Енді бұйырса, қазіргі таңда түйіндемелер жатыр. Білім бөліміне келсе отырып, сол мамандарды жұмыспен қамтуға тырысамыз. Ауыл балалары Темір Көпірде тек 4 класс оқып, кейін көрші Сағашилы елді мекенінде немесе аудан мен облыс орталығында интернатта жатып оқитын. Жаңа білім ұясы 9 жылдық. Мұнда биылдың өзінде 30-дан аса бала оқитын болады. Мына мектебіміз ашылғаннан кейін мына осы уақытша оқып жатқан мектебіміздегі оқушыларымыз бар, және де қосымша округтің орталығы Сағашилы ауылында мектеп жанындағы интернатта оқитын оқушыларымыз бар. Ақтөбе қаласында, Қандағаш қаласында оқитын осы Темір Көпір ауылының оқушылары бар. Сол оқушылардың барлығын жинап, осы ауылымызға алып келіп қайтадан оқытамыз. Тұрғындар жаңа білім ұясының пайдалануға беруі ауылдың көркеюіне оң ықпал ететінін айтады. Себебі көгілдір отын мен ауыз су желісіне қосылған елді мекенде алдағы уақытта жол мен медициналық бекет салу жоспарда бар. Ануарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.